Келесі болып қолданатын сенсорымыз, ол бізде көмір қышқыл газының сенсоры. Қосу батырмасын басамыз, бізде бірден Bluetooth қосылады. Нақты жаңа лабораторлық жұмысты таңдаймыз. Шаблон, графикті таңдаймыз. Bluetooth батырмасын басқан кезде, бізде мұнда экраннан датчиктің аты шығады. Датчикті компьютерге қосамыз. Дайын. Нақты выбрать измерение и көмір қышқыл газының концентрациясын таңдаймыз. Бізде сенсор қолдануға қазір дайын. Бұл сенсордың өзінің бірге мынандай бутылкасы бірге келген. Сенсорды бутылкасына орнатамыз. Және старт батырмасын басып, бізде көмір қышқыл газының концентрациясын өлшеп бастайды. Егер біз бұл датчикке үрлейтін болсақ, көмір қышқыл газын, бізде бірден график жоғары қарай кетеді, себебі мен үрлеп көмір қышқыл газын беріп жатырмын. Осы датчикті біз түрлі көмір қышқыл газы шығатын эксперименттерде де қолдануға болады. Жаңағы карбонаттардың қышқылдармен әрекеттесуінде қолдануға болады. Одан бөлек фотосинтез тақырыбында немесе оттегі көмір қышқыл газ тақырыбында қолдансаңыздар болады.